Терис Ашыбулак полигонунда аскерлерге арналган дәрс өттү. Арнайы дәрсте оңтүстүк өңүрлүк колбашылыгынын бөлүмчө командирлери жүргүздү. Онда аскерлерге теориялык жаңгерлик орустар практикалык түрдө көрсөтүлдү. Окужаттуу кезинде нускаушы бөлүмчө командирлери, ал окууга түшкөндөр аскерий бөлүмүнүн башка бөлүмчөлөрүнүн командирлери арасынан чыккан офицерлер менен сержанттар болду. Орус элементтерин көрсөтүү үчүн келисим шарт боюнча тажрыйбелүү аскерий кызметчилерден аскерий бөлүмүнүн бир бөлүмчөсү гана катышты. Сонун окужаттуу кезинде түрлүү сынактар болду. Аскерийлер командирнин башчылыгы менен жол боюнда туундаган кедергилерди эңсерип, уруска кырышты. Сайдан өтүп, аумакты тазартып, карулаш жолдоштарына медициналык көмөк көрсөттү. Bugün bizim bölümçege jogarı turgan штаптан команда түстү. Жаңсыз каруланган топ Тер Ташыбулак дамбысына жана одан ары Бурный ауылындагы акимчиликти басып алып, үгүт насихат жүргүзүп, адам санын көбөйтүү. Биздин максатыбыз аларга тоскоол болуп, каруулардын купуя кужаттарынын үлгүсүн алууга миндеттибиз. Бизге команда түстү бөлүмчөгө Тер Ташыбулакка жолуна. Әрине бөлім командирі сабақта басты тәлімгер болды. Подполковник Арман Сабыров барлық процесті бақылады. Полигондағы жаттығу командирлердің біліктілігін арттыруға қосымша мүмкіндік болды. Ең бастысы ұрыс барысында бөлімшелерді басқаруда ортақ түсінікті дамыту. Бүгін бөлімше тапсырылған міндеттерді орындады. Бүгін бөлімше қиындықтарды төтеп беруге үйренді және басқа бөлімшелерге қалай болғанын үйретті. Және мен өз бөлімшеме сенемін. Полигондағы оқу-жаттығу жиында бөлімшенің іс-әрекетін бақылаған командирлер кеткен кемшіліктерді атап өтті. Осылайша әскерилер шеберліктерін тағы бір шыңдай түсті. Келбет Шәмші, Жамбыл Ньюс.